и 0 ничейных результатов. Его основные титулы: мастер спорта по смешанному боевому единоборству, чемпион Узбекистана по смешанному боевому единоборству, призер Азии и Европы по ММА. Такие серьезные титулы, очень такие показывающие большой опыт за плечами этого бойца, ну и в том числе уровень знаний достаточно глубокий. Дәл қазір Алихон Хасанов Акош еркелетіп айтқаны ғой, енді Алихан деген сол Акош дейді. Соперником в красном углу. Дәл осы көк бұрыштан алаңға шықты. Өзбекстанның Шыршы қаласының Хумо командасынан келген екен. Мурат Көкбар! Ал оның қарсыласы Мурат Бақторазов. Алматы қаласының Триумф Файт командасының мүшесі, лақап аты Көкбар подразделі көрінеді. Тақытқа басар ма екен енді қарсыласы? Лақап аты Көкбар, бұл Мұраттың. Енді қарсыласы Алихон Хасановта Серке сияқты сығыла салатын спортшы емес секілді өтетін. Вес 70 килограммов 300 грамм. Әдемі Является мастером спорта по ММА. дәл қазір бабында тұрған секілді. Алихон Хасанов 29 жасар спортшы, бойы 1 метр 107 сантиметр. Бүгінге дейін Представитель команды Хумо, город Чирчик, Узбекистан. 9 рет шаршалаңға шығып, оның 6-ауында жеңіп, 3-еуінде жеңілген екен. ММАдан спортшы бері дәл осы спорт түрінен Өзбекстан Республикасының чемпионы, Азияның, Еуропаның жүлдегері, осы ММАмен ғана айналысатын спортшылардың бірі һәм бірегейі. Ал оның қарсыласы, міне сіздердің назарларыңызда Мурат Бақтозаров. Мурат Бақтозаров Алматы қаласының Триумф Файт командасының мүшесі екенін айттық. Жасы 27-де, бойының ұзындығы 167 сантиметр. Әттеген ай сол ММАдан 5 рет жекпе-жекке шыққан, оның екеуінде тең түсіп, үшеуінде жеңілген екен. Әзірге жеңіс жоқ. Сондықтан алғашқы жеңіс бүгін болсын деген тілегіміз бар. Бокстан спортшы бері жекпе-жектен Азияның 2 дүркін чемпионы және Алаш Прайд WEF турнирлерінің двукратный чемпион Азии по жекпе-жек. Победитель турниров Алаш Прайд и WEF. Шыршық пен Алматының спортшылары Акош пен Көкбар. Рекорд. 0 побед, 4 поражения, 1 ничья. Мурат Көкбар! Сонымен қазір Красному углу желтая карточка за перевес. Боковой судья. Главный судья. Вы поняли? оның үстіне енді Көкбардың балуандарының баршасы салмақтары осылай артық жүреді. Түсіністікпен қарау керек. Внимательно слушай мою команду. Бірақ өзбек балуаны Алихон Хасанов түріне қарасаң Сетку, экипировку не хватает. оңай шағыла салатын жаңа емес секілді. Бірақ Покажите красивый бой, по углам. бұл ереже шекпе-жек, аралас шекпе-жек, сондықтан бұл жерде ешқандай Боковой судья. түрге, денеге қарай қоймайтын сияқты. Главный судья. Боец. Вы готовы? Боец готовы? Назад. Вы готовы? Стоп. Да, я шучу. Жекпе-жек көрсетеді қазір. Өзінің бұрышында кішкене табаны суға тиіп жатқан секілді Алихонның.
Сондықтан соны сүртіп алғаннан кейін ортада жекпе-жек басталады. Бұл 70 келі 300 грамда өнер көрсететін жігіттер екенін айта кетейік. Және қадірлі телекөрермен, бұл бүгінгі бәсекенің, бүгінгі турнирдің 4-ші жекпе-жегі. Және бас аяғы бұл турнир 10 жекпе-жектен тұрады. Соны айта кеткіміз келеді. Міне қазір төрешінің қатаң ескертуін алды өзбек спортшысы Алихон Хасанов. Міне, шіркін көкпардың әдемі соққысы тиді. Бокстан спортшы бері ғой қанша дегенмен, сондықтан жалғастыру керек. Дәл осылай. Міне, шегедей қағылған соққылары ары қарай жалғастыра түссе, өзбек спортшысын тентіретіп жіберетінде түсінікті жағдай. Қазір егер қорғанбайтын болса өзбек спортшысы, төреші жекпе-жекті тоқтатуға мәжбүр. Алайда Алихон Хасанов дәл осы ММА-дан спортшы бері ғой, сондықтан бір амалын табатын секілді. Өзбектің дәл құлақ шекесіне көкпардан тиген соққының қалай кеткенін көрдіңіздер ғой, кәдімгі қамшымен осып жүрген сияқты тұрды ғой, шіркін-ай. Жалғастыру керек көкпарға. Міне, тағы да әдемі позиция. Әдемі мүмкіндік. Тіпті қолына ұрту әдісіне барып кетсе де болады, бірақ көкпар өзі бокстың шебері болғандықтан бұл жерде біраз соққылармен қарсыласын есеңгірететін секілді. Сол қолмен де, оң қолмен де жасап жатқан соққылары бірінің артынан бірін. Қазір өзбек спортшысының мұрнынан тіпті қан кетіп бастапты. Алыстан, жіберіп бар, тағы да бір-екі соққымен есеңгіретіп алу керек қарсыласын. Міне, тағы да күтіп ал. Көкпар, айналайын Мұрат, тағы да бір-екі рет күтіп ал. Аяқты қостырма, міне, қайтадан бір-екі рет секіріп бар. Оң қолыңмен, өзіңнің сүйікті оң қолыңмен құлақ шекеден тағы бір соққын жіберсең, онда өзбек балуанның шаруасы біттіреді ғой, шіркін. Мұрат Бақтозоров. Бұған дейін енді өкініштісі осы ММА-да жеңіске жетпеген. 4 рет жеңіліп, 1 рет тең түскен екен. Сондықтан бүгін алғашқы жеңісіне жетуіне тілектеспіз. Тәжірибесі аздау ғой. Онысы көрініп тұр. Не қазір тіземен бастады. Қараңызшы, тізеден қалай әдемі. Ақырын ғана соққыларды береді. Анау қазақта жақсы сөз бар ғой. Қамшы тасты күштілігімен емес, тұрақтылығымен теседі деп. Сол сияқты бұл жерде Алихон Хасанов соны пайдаланып жатыр. Тізестен ақырын ғана соққыларды бірінің артынан бірін соң үзбей жіберіп тұрғаннан кейін бұл жерде әлсірейтінде түсінікті қарсыласының. Шетке қарай ығыса бермеу керек қазір. Мұрат Бақтозаровқа керісінше шығып кету керек те, тағы да күтіп алып жаңағыдай. Ең алғашқы басталғандағыдай соққыларды берсе, шіркін-ай, қазір ауырту әдісіне қылқындыруға тіпті түсіп қалатын секілді. Қорғанысты түгөнер көрсетіп жатқан жоқ Мұрат. Міне әдемі шығып алды. Ұрш енді. Өзіңе осыдан басқа қолайлы әдіс болмай тұр ғой, Мұратжан. Екі аяқтың ортасына кіріп алып кәдімгі. Жаңағы Ескендіровтың соққылар сияқты. Бірінің артынан бірін жіберу керек қой. 1 минут қана уақыт қалды. Бәсекенің дәл осы аталмыш жекпе-жектің аяқталуына. Бұл 4-ші жұп бүгінгі турнир барысындағы. Бірінші кезең осылай аяқталатын секілді, бірақ Мұратқа үлкен мүмкіндік, арғы жалғастыру керек. Мұрат, шаршап қалдың ба? Не болды саған? Сенің мұны соққыларыңда Алихан
шыбын шаққандай да көріп жатқан жоқ шығар сірә. Бүк қыл, шық қылу керек. Бел кетеді, белбеу кетеді дейтін қазақтың жақсы сөзі бар ғой. Тәуекел түбі жел қайық өтесің де кетесің дейді, тұрғызып алып қайтадан сабай жөнелсе, шіркін-ай. Алиханды ертерек ауылына қайтаратын едің ғой, Акошжан аман болды. Көкпар деген лақабаттың иесі Мұрат жекпе-жектің басында әдемі өнер көрсетіп бастаған еді, бірақ ары қарай кішкене соны сол темпте жалғастыра алмай қалды. Әліптің артын бағайық не болса да. Очень интересный поединок мы с вами наблюдаем, дорогие друзья, любители смешанных единоборств. Ну и, наверное, кто-то примкнул к сегодняшней телевизионной трансляции. Любители кикбокса. Мы помним, на этом турнире Alаш Pride FC первый поединок был по правилам К1. А вот все последующие — это бои по ММА. Напомню, друзья, этот турнир проводит президент клуба и лиги Alаш Pride Данияр Каскараув, ну а также его партнер Бекет Абишев, ну и при поддержке Бауржана Аспанова, того человека, который поддерживает многих бойцов, и в том числе этот великолепный турнир под названием Alаш Pride. А вот сейчас на ваших экранах был Игорь Демидов, главный судья промоутерской компании Alаш Pride FC, возглавляющий и создавший в свое время агентство спортивных судей. Весь судейский корпус подобран именно этим высококлассным специалистом. Ну и мы знаем, что судьи представляют несколько стран. Прежде всего Казахстан, Россию, Кыргызстан и, по-моему, Узбекистан также. Ну и вот бой сейчас мы ожидаем продолжения этого, естественно, поединка. Закончен перерыв минутный. Вставлена сейчас капа. Задаются ключевые и такие традиционные вопросы. Готовы ли бойцы? Судейский корпус готов ли к обслуживанию этого поединка? И все, второй раунд начинается. Очень интересный бой, еще раз подчеркну. Конкурентный, бескомпромиссный и множество, конечно, здесь успешных результативных действий стороны обоих бойцов. Сейчас стойки парни решили обменяться. И первый начинает очень активно работать Алихон Акош Хасанов. Ну и работает вторым номером Мурат Какпар Бахтаразов, представляющий команду Triumph Fight из Алматы. Сейчас проходит в ноги, в две ноги и осуществляет тейкдаун Алихон Акош Хасанов с командой Хумо, Узбекистан, город Черчик. Напомню, ему 29 лет, 6 побед у него, 3 поражения. Очень опытный спортсмен. Сейчас он забирает спину, пытается растянуть своего оппонента из Казахстана и выходит на болевой, извиняюсь, здесь как раз пытался он выйти на удушающий захват. Не дал ему сделать этого Мурат Какпар Бахтарозов. Защищается он сейчас грамотно и пытается скинуть. И ему удается, он скидывает своего оппонента Хасанова. И опять в стойке продолжает этот поединок и один, и другой боец. Чуть дергает, но ударов не наносит боец из Triumph Fight Бахтаразов. И сейчас первым пытается он нанести удар вправо мимо цели. Но в ответе также не получается у Хасанова. Здесь теряет чуть равновесие Бахтарозов. Оба очень сильно устали. Потеряли по функциям значительное количество сил. И здесь, конечно, бой вот в подобном уже режиме супер ярким мы не увидим. Потому что прежде всего при потере функции теряются силовая выносливость, скоростно-силовая. Также, ну и в том числе в чистом виде скорость выполнения тех или иных действий, ударной техники особенно. Но здесь в этом случае часто бывают и пропущенные жесткие удары. И мы увидим, может быть, и досрочную победу кого-то из бойцов или точный
удар в том числе. Мұрат та, Акош та айғайлап айтқан біздің сөздерімізді онша естімей жатқан сияқты. Әйтеуір ойдағын жасамай жатыр екеуі де. Әрине біз қазақ спортшысының Мұраттың көкпардың былайша айтқанда жеңіске жеткенін қалаймыз ғой, бірақ өзі бір аса қаламайтын сияқты ма, қалай өзі? Бокстың әдісі. Кәдімгі екеуі де тұрып алған, стойкада. Мүмкіндік қой бұл Мұратта. Бокстан спортшы бері ғой. Соққын аймау керек. Сол қолмен ашып алып келіп, оң қолмен құлақ шекеден. Бір соққын аямай дүңк өткісі бітті. Шаруа шешілді де қалды. Ол келетті Алиханның аяғына кеп береді. Тағы да бір-ақ минут уақыт қалды. Не дейміз енді? Екеуі де шаршап қалды расымен де. Петцов, руки! Я все вижу. Не хватай пятку. Руки. Қазір енді тіпті Мұрат төрешінің даусында естімей жатқан секілді. Міне тіземен әдемі соққыларды жасап бастады. Өзбек спортшысы. Арғы жалғастырып жүрш, Мұрат та аса бір қатты ұмтылып тұрған жоқ секілді. Міне ашық төбелес енді басталды. Ал енді аямауға тиісті. Ал баста. Мінекей, екеу алма кезек соққылармен алмасып. Бүкіл жанкүйердің жан айқайы шықты. Шіркін бүкір мылтық түзуленгендей болды ғой. Мұратқа қайталау керек, жалғастыру керек. Міне, екінші раундта мәресін жетуге жақын. Міне, бірақ соққылардың бәрі әлсіз. Әйтеуір, өлгеннің күні бар әйтеуір. Сонымен, жекпе-жек аяқталды. 2 раундқа созылған жекпе-жектің енді біз нәтижесін көреміз. Екеуі 10 минут төбелесті. Ары көрді, бері көрді. Әйтеуір уақытты өткізді. Көшеде расымен де бұлай кездесіп әрине, енді Құдай оның бетін аулақпыз. Бірақ байқамай екеуі төбелесіп қалатын болса, біраз 3-4 минут өріскенен сен жеңес аш болатын сияқты. Алихонда Хасанов, Мұрат Бақторазовта кішкене шаршақ қалды. Бірақ енді қадірлі телегөрмен расымен де түсіну керек. 10 минут бой төбелесу ейтін оңай емес. Енді 3-ші раундта көреміз. Жекпе-жектің 2 раунд аяқталды. Жаңа сөз бастайды. Кімнің сәл-сәл күші қалды. Қоржында кімде күш қалды расымен де сол жеңіске жетеді бұл жерде енді. Әйтпесе екеуінің күші тең. Мұрат Бақторазовқа қарағанда Алихон Хасановтың бұл жерде тәжірибесі өте мол. 6 рет жекпе-жек өткізген. Оның, кешіріңіздер, 9 рет жекпе-жек өткізген осы өмірде. Мына 10-шысы. Оның 6-ауында жеңіске жетіп, 3-еуінде жеңілген екен. Ал біздің Мұрат 4 рет жеңіліп, 1 рет тең түскен, бас аяғы 5 жекпе-жек өткізген. Мынау енді 6-шысы. 6-шысында алтын алама деп едік. Басында басталған кезде сеніммен қарап едік. Одан кейін кішкене күдік түсе бастады. Қазірде қорқып тұрмыз сәл-пәл. Тақымды қаттырақ қысып болса, Мұратқа соққы тиіп кетпесе екен деп. Тұмсықтан дәлдеу керек, тұмсықтан.
Басында көрді ғой. Өзбек спортшысы тұмсыққа әлсіздеу екен. Соққын дұрыс қабылдай алмайды дегендей. Міне екеуі де қазір бір-бірінің артын бағып қайсысы қалай болар екен деп жүрген жайы бар. Өзбек спортшысы өзіне тән әдіске басты. Тұрғызып бара жатқан кезде солғымен жасаған соққысы әдемі өтті. Бірақ Мұрат оған беріле қоятын жан емес. Екеуінің жекпе-жегіне қарап төреш шаршап кеткен секілді. Үшінші раунд алысып жатыр. Екеуінде де әлі жоқ. Дәрмен қалмады қазір. Тіпті өзбек боксшының бетінен бет қалмапты. Мұратқа жалғастыру керек кәдімгі. Серия-сериямен бөліп соққыларды. Міне, енді осыны қайтадан. Араға 2 секунд салды, қайтып жалғастыр. Шіркін-ай. Біраз жанкүйерлердің осы бір 8 бұрыштың ішіне өздері шығып кеткісі келіп отырған сияқты. Мына бір жекпе-жекті көріп. Екеуі бір-бірімен келісіп ұратын сияқты. Мен ұрам, сен қаш деген сияқты. Тегізбейді соққылар шіркінде. Жанкүйерлердің жан айқайы шыға бастады. Демек Мұрат 1-2 соққа артықтау берді деген сөз ғой ол. Міне, екеуінің де бір-біріне соққылары өтті. Түбі төрешілерге жүгінетін сияқтымыз бағалай өз. Тым болмаса біреуі ағырымалын лақтырады салмайды айтыр. Міне, тағы да өзбек спортшысының соққылары жақсы өтіп жатқан секілді. Бұлар ММА-ды боксқа айналдырды кәдімгі. Кәнігі боксерлар сияқты. Кәсіпқой бокста жүрген. Қолыңды көтерей деп айқайлап жатқан жайы бар. Көкпар дейтін лақабат ең кей палуан деп айқайлаушы еді көкпарды, әсіре осы Шымкент жақта. Ор палуан деп айқайлаймыз ба енді бұл Мұратқа не істейміз? Уақыт боқ қалды. Е, расымен де 1 минут қалды. 1 минуттан да аз уақыт қалды жекпе-жектің аяқталуына. Күтіп алу керек қой осындай кезде. Шіркін, соққын жасап атқан кезде күтіп алса, кездесудің аяқталуына да көп уақыт қала қоймады. Санаулы секундтар ғана бар. Бұл шабуылдан ешқандай нәтиже шықпайды. Ол анық. Өйткені гонг дауысы естіледі қазір. Иә. Гонгтың дауысы естілді, 3-ші раунд бітті, жекпе-жек аяқталды, екеуі әйтеуір ар жүріп, бер жүріп аяқтады ол жекпе-жекті. Қазақстан деп айғайға басқан жанкүйерлерді көріп отырмыз. Бұл да болса демеу ғой спортшыға деген. Енді
Главный судья соревнований подводит результат. Төрешілердің шешімін күтеміз. Бас төреш қандай шешім шығарды екен? Жеңімпаз кім? Оның үстіне салмағының артықтау екенін ескеру керек бұл жерде. Бақтыразовтың. Алматыдағы Триумф Файт командасының мүшесі Мұрат Бақтыразов, лақабаты Көкпар. Шыршықтан келген Хуму командасының мүшесі Хасанов Алихон, Акош лақабат. Қандай шешім шығарады төрешілер? Ортадағы рефери қай спортшының қолын көтерер екен деп күтіп тұрған жайы бар. Бас төрешінің шешімін күтудеміз. Леди и джентльмены, по окончанию 3 раундов, единогласным решением судей одержал победу Мұрат Бақтыразовтың бұл алғашқы жеңісі, қадірлі телегөрермен, дәл осы ММА тұжырымы бойынша. Оған дәрен қол жеткізді. Расымен де бұл бір лайықты жеңіс болды. Мұрат Бақтыразов барша төрешілердің бір ауыздан шешімімен осылайша жеңіске жетіп отыр. Енді 5-ші жекпе-жекті күтеміз. Жақсы өтті, өзінің деңгейінде. Соперникті осы емес. Сырттан, интернеттен бойларын көрдік. ICV-де төбелескен, Емандинде төбелескен. Баяғыдан бері төбелеспеген жігіт. Алихан Қасанов деген өте мықты спортшы. Шүкір, Аллаға шүкір. Жеңіске жеттік. Сен үшін қай раунд қиын болды? Екінші раунд 2-3 қиындау болды. Негізінде бұл жарысқа бір апта қалған кезде естідім. Бір аптаның ішінде формаға қатты келе алмадым десем де болады. Аллаға шүкір жақсы. Алға Қазақстан. Рахмет. Алға Қазақстан. Сейчас посмотрим в замедленном повторе успешные действия обоих бойцов. Очень конкурентный поединок, поистине бескомпромиссный, с успехом двух бойцов, кто больше, кто меньше, но судьи посчитали, что Мурат Бақтыразов больше заслужил эту победу. Дорогие друзья!